Әлемде бір реттік жөргектер жиі кездесетін тұрмыстық зиянды қалдықтар қатарында. Үшінші орында тұр. Бір балаға кемінде 5000 жөргек жұмсалады. Соңғы жылдары қоршаған ортаны қорғау мақсатында дамыған әлем елдері экожөргек өнімдеріне сұранысты арттыра бастады. Мұндай жоба біздің елде де жалғасын тауып отыр. Алматылық экобелсенді Сәния Арынова бірнеше рет қолдануға болатын экожөргектерді 3 жылдан бері тігеді. Бұл жөргекті қайта-қайта қолданып, жуып қайта қолдана беруге болады. Ал кәдімгідей дүкеннен сатып алатын бір реттік жөргекті бір рет қолданып балаға содан кейін лақтыруға тура келеді. Ал ол мысалға жерде қанша жатады, қай жерде жатады, қай жерде көміліп жатады, содан кейін онымен не болады, 10 жылдан, 20 жылдан кейін не болады екен белгісіз. Өнімнің материалдары негізінен Түркиядан әкелінеді. Шеберханада 3 адам жұмыс істейді. Бір жөргектің ішінде 6 слой муслин, бір мембрана слой, содан кейін жаңағы трикотаж, жаңағы несі бар, сырты бар. Бұның бәрі мақта материалдары болып табылады, яғни олар 100% мақта, ешқандай синтетикалық қоспасы жоқ. Бұдан бөлек Сәния Әлиғаппарқызы әртүрлі өлшемдегі экодорбалар жасайды. Қазіргі уақытта экологиялық таза өнімдерге сұраныстың күннен күнге артқанын айтады. Әсіресе экожөргекті сұраушылар көп. Осы орайда біз ата-аналардың пікірін біліп көрдік. Біз многоразовый жөргекті қолданбаймыз, тек қана одноразовый жөргекті қолданамыз өз балаларыма. Многоразовыйларды жуу керек, және олардың өздерінің тәсілі көп. Одноразовыйларды қолданып, әр өзінің несі болады, уақытымен ауыстырып, таза болып ұстаймыз. Многоразовый трусиктар пайдалы. Біз, мысалы, үйде вообще подгузник кигізбейміз одноразовый. Кәдімгі обычный шалбармен жүре берет. Горшоққа отырғызамыз, горшоққа үйренген. Уже 7-8 айынан бастап горшоққа отырғызамыз. Былай. А одноразовый только далаға шыққанда ғана кигіземіз. Экожөргек пен қолданыстағы жөргектердің айырмашылығына қатысты нақты ғылыми зерттеу жұмыстары жоқ. Тек форумдар мен пікір алаңында тұтынушылардың көзқарастары кең тараған. Мұны педиатр Данияр Садықов та растайды. Синтетикалық жөргектердің ең басты тиімділігі ол сол толтырғыш құрамына байланысты болып келеді. Яғни толтырғыш құрамының әсерінен ол біздегі баланың бөлінген зар немесе үлкен дәретті сіңіру болып келеді. Ал экожөргектерде сіңіру жұмысы сәл бәсеңдеу жүреді. Себеп ол ешқандай хлормен, ештеңкемен өңделмеген жай ғана толтырғыштар қолданылады. Негізінен қандай да бір қолданысқа енгізілгеннен кейін бұл жөргектердің ешқандай айырмашылығы жоқ. Синтетикалық жөргектер, яғни ұл балаларға әсері дұрыс емес деп айтады. Ол тұжырымдар қате, тек қана гигиеналық тұрғыда болмаса. Балаларға арналған жөргектің кез келген түрі жарамды. Десе де дәрігердің айтуынша, ұзақ жол жүргенде немесе медициналық тексерістерде аз ғана уақытқа пайдаланған жөн. Сәбидің денесі еркін тыныстап, әрі терісі зақымданбас үшін жөргектерді күнделікті жағдайда қолданбауды ұсынды.